Астана арландары Солтүстік Қазақстан облысы Петропавл қаласы Жеңіс спорт кешенінде Порто-Рико Харикейн командасын қабылдауда. Бүгінгі бокс кешінің кереметімен бөлісетін комментаторлар Айбек Қабылжа және Асхат Жақаев. Здравствуйте, уважаемые любители бокса. Телеканал Хабар сегодня вещает в прямом эфире из Петропавловска, где впервые решился провести свой домашний матч профессиональный боксерский клуб Астана Арланс в шестом сезоне всемирной серии бокса. Петропавловск встретил боксеров теплой погодой, приятным снежком. Сегодня в зале спорта под названием «Женис» наблюдается настоящий аншлаг. Билеты на этот поединок были распроданы очень быстро. За три дня в кассах уже попросту билетов не было. Сонымен бүгінгі шаршаланға шығатын боксшылармен таныса отырыңыздар. Бүгін 49 келі салмақта Жомарт Ержан және Джон Ортис бүгінгі жарыс шымылдырғын ашатын болады. Одан соң 56 келі салмақтағы Нұрсултан Қосшығұлов пен Эдгарто Ралон Варрела деген жігіт бүгінгі біздің Нұрсултанға қарсы кездесуде ұпай алуға ұмтылып көреді. Одан соң 70 келі боксшылар шаршаланға көтеріледі. Бұл салмақта бізде Әбілхан Аманқұл және Рауль Санчес Марте бүгінгі бокс кешінің көркін кіргізбек. Одан соң 91 келідегі Мұхамеджан Еркін және Иван Рассары Торрес бүгінгі кездесудің қорытындысын, нүктесін қояды десек те болады. Ал 64 келі салмақтағы Самат Башенов пен Хан Карлос Ривера арасындағы кездесуді құрметті көрермендер сіздер өкінішке орай көре алмайсыздар. Себебі Порто-Риколық команданың басшылығы Хан Карлос Ривераны Қазақстанға әкелуді жөн деп таппаған екен. Ондай болса бүгін біз кездесу басталмай жатып, дәл қазір 1-0 есебімен алда тұрмыз. Ал дәл қазір шаршаланға біздің Астана арландары беттеп келеді. Олай болса, барлығымыз жанкүйер болып біздің боксшыларымызды қарсы алайық. Біздің жігіттер дәл қазір Д тобында екінші орында тұр. Біздің топта өзбек жолбарыстары 5 кездесуден соң 13 ұпаймен топ бастап тұр. Еншілерінде 4 жеңіс және 1 жеңіліс бар. Одан соң біздің Астана арландары 9 ұпаймен екінші орында тұр. 4 кездесуде 3 жеңісіміз бар, 1 жеңілісіміз бар. Дәл осы біздің топтағы топ бастап тұрған өзбек жолбарыстарына өкінішке орай жеңілген болатынбыз. Одан соң 3-ші орында әзербайжандық Баку оттары 7 ұпаймен тұр. 5 кездесуден соң 2 жеңіс бар және біздің Астана арландарына қарсы өткен кездесуде 2 ұпай жинап, соның арқасында өздеріне осы турнирлік кестеде 1 ұпай келген және 4-ші орында Порто-Риколық Харикейнс командасы. Бұл команда еншісінде әлі 1-1 ұпай жоқ. 4 кездесудің 4-үнде де жеңілді. Және осы біздің Астана арландарын дәл қазір шаршаланда тұрған Порто-Риколықтар өз шаршаландарында өз елдерінде қабылдау керек еді. Алайда белгілі бір себептермен Порто-Риколықтар бұл кездесуді өткізуден бас тартты. Сондықтан да бүкіл әлемдік бокс сериясы қауымдастығы бұл ұжымға жеңіліс берді 5-0 есебімен. Соның арқасында дәл қазір Порто-Риколықтар тек қана біздің Д тобында емес, жалпы осы бүкіл әлемдік бокс сериясы аясында ең бір сүреңсіз өнер көрсетіп жүрген команда ретінде тіркелген. Ал мен сөз кезегін әріптесім Асхат Жақаевқа беремін. Асхат, бүгінгі кездесуде біз басты фаворитпіз ба? Айбет, я считаю, что фаворит сегодняшнего вечера является именно Астана Арланс. Показали на экранах сейчас Акима Северо-Казахстанской области Эрика Султанова. Наблюдает он за сегодняшним поединком в компании генерального менеджера команды Астана Арланс, олимпийского чемпиона Серика Сапиева.
любят петропавловский спорт, любят бокс. Напомню, этот регион является родиной нашего олимпийского чемпиона по велоспорту Александра Винокурова. Также этот регион славится тем, что здесь тренируется наш профессиональный боксер, профессионал-боксер Женат Джакьянов. А также на Олимпийских играх в Рио выступят спортсмены из Северо-Казахстанской области Ирина Эхтова, велогонщик Артем Захаров. Вот в одном, я уверен, точно нас ждет сегодня интересный вечер. Да, вот Нурлан Окурбеков, наставник команды Астана Арланс, известен тем, что он воспитал олимпийского чемпиона Бахтияра Артаева. Хотелось бы, чтобы также узнавали Окурбекова и по успехам, и Астана Арланс в всемирной серии бокса. Что ж, в целом можно сказать, что Пуэрто-Рико имеет одну из самых сильных боксерских культур Латинской Америки. Покидают боксеры ринг, готовятся к поединкам. Я напомню, что нас сегодня ждут 4 вместо 5 заявленных поединков. Соперник Самата Башенова, Ян Карлос Ривера, выступающий в полусреднем весе, не смог прибыть сегодня в Петропавловск. Мы уже ведем со счетом 1-0. Ну, нас ожидает поединок в первом наилегчайшем весе до 49 килограммов. Мардан Берикпаев будет боксировать с Джоном Ортизом. В целом, хотелось бы сказать, что первый поединок должен был еще состояться в начале февраля в городе Сан-Хуан. Астана Арланс должен был на выезде встретиться с командой Пуэрто-Рико. Однако поединок не состоялся ввиду того, что организаторы не могли пообещать даже элементарные условия безопасности нашим боксерам. Непростая ситуация в Пуэрто-Рико. Но бокс там любят. Боксеры Пуэрто-Рико приехали сюда, в Петропавловск, чтобы встретиться с командой Астана Арланс. Дорога была очень-очень длинной. Прибыли они в Астану 24 марта. Я скажу, что наставник в тренерском штабе команды Пуэрто-Рико изменился. Тренерский штаб. Вместо Хосе Лауриана был назначен Мануэль Пабон. На него делаются ставки. Да, пока неудачно выступает Пуэрто-Рико в группе D, где соперниками, кроме нашей команды, являются команда Баку Файерс, команда Узбекские Тигры. Очень непростая группа оказалась для Пуэрто-Рико Харикейнс. На самом деле все команды очень сильные, как показал этот сезон. Проводит Астана Арланс поединки в регионах. Если раньше команда Астана Арланс проводила поединки в городе Караганда и Шымкент, то в этом году было решено расширить географию регионов до еще двух городов, Петропавловский и Усть-Каменогорский. Астана Арланс решил провести свои домашние поединки. 2 апреля предстоит провести домашний поединок с командой Узбекские Тигры. Этот поединок пройдет в Усть-Каменогорске. Ожидается, на самом деле, очень серьезный вечер. Астана Арланс обещает взять реванш за обидное поражение в Ташкенте. Ну, а сегодня у нас на повестке дня поединок в Петропавловске. Ждем мы на выход на ринг Джона Ортиза под звуки латиноамериканской самбы. Выходит Джон Ортиз. На самом деле соперник предстоит очень и очень серьезный. Мардан Берикбаев – это очень опытный боксер. Ни одного поединка он не проиграл во всемирной серии бокса.
Все поединки он одерживал убедительной победой со счетом 3-0. Был боксером национальной сборной Казахстана. Очень быстрый боксер в истории всемирной серии бокса. Вот на ваших экранах Джон Ортис. Очень спокоен. Этот боксер. Ну, видно, как переживает. Ну, прям сразу в первом поединке предстоит Ортису встретиться с опытнейшим нашим боксером. Напомню, что этот поединок пройдет в первом на легчайшем весе до 49 килограммов. Ну, хотелось бы, чтобы Мардан Берикбаев не испытал никаких проблем в первом поединке и одержал уверенную победу. Сонымен, құрметті көрермендер, әнеміне дегенше, бізде алғашқы жекпе-жектің куәсі болуға дайынбыз. Дәл қазір Пуэрто-Риколық Джон Ортис шаршаланға көтерілді. Ал енді біздің жеңіс спорт кешенін аузы-мұрнына шейін толтырған жанкүйерлердің қолдауымен Мардан Берікбаев шаршаланға көтеріліп келе жатыр. Сонымен бүгінгі кездесу шымылдырығын ашады. Ал міне Нұрлан Ағырбеков өз шәкіртіне сенімді. Олай болса, бізде бүгін дәл осы кездесуден жеңісін үміттіміз. Себебі кешегі өткен баспасөз мәслихатында команданың бас директоры Серік Сәпиев өзі де айтқан болатын, біз бүгінгі кездесуде сенімді түрде жеңіске жетуіміз керек. Басқа мәселе, басқа сұрақ бұл жерде туындамауы тиіс деп. Олай болса, дәл осы Пуэрто-Риколық командаға қарсы кездесуде біз кемі 5-4-1 болмаса 5-0 деген есеп көрсеткішін тіркеліп жатса таңғалмауымыз қажет. Дәл бұндай халықаралық шара солтүстік Қазақстан облысында алғашқы рет өткелі тұр. Мұны кешегі өткен баспасөз мәслихатында солтүстік Қазақстан облысының спорт басқармасының басшысы Руслан Есенадин атап өткен болатын. Ал дәл сол кездесуде баспасөз мәслихатында және бір қызық оқиға тіркелді. Пуэрто-Риколық боксшылар, бапкерлер, біз өмірімізде алғаш рет, тұңғыш рет қарды өз көзімізбен көріп, қолымызбен ұстап тұрмыз. Олай болса, Пуэрто-Риколықтар бүгін жеңілген күннің өзінде де Қазақстанға бекер келмеген. Секілді, себебі енді өміріндегі ең қуанышты сәттердің бірін өз көздерімен көрді. Ал енді кездесу басталды. Дәл қазір боксшылар шаршалаңдағы басымдықты өз қолдарына алуға ұмтылуда. Джон Ортис та оңай шағылатын жаңғақ емес. Біздің Марданға дәл қазір шама шарқынша төтеп беруге тырысуда. Иә, ол дұрыс. Себебі алғашқы раундта осы шаршалаңда кімнің қожайын екені анықталады. Одан соң екінші және үшінші раундтарда бапкерлердің нұсқауымен, яғни осы жекпе-жек алдындағы тактикалық қадамдар жасалады. Міне, Марданның әдемі бір соққысы өткенін біз көрдік. Дәл қазір міне қорғана жүріп біздің боксшымыз өнер көрсетуде. Шабуылға шыққан Джон Ортистің қорғанысы әлсіз екені бірден байқалады. Міне, төрт соққының төртеуінде де өзіне қарама қарсы соққы жіберіп алды. Және бұл жерде тәртіп бұзған екен. Мұны төреші ескертті боксшыға. Бұл біздің Марданға ешқандай дарып жатқан жоқ соққылар. Ауаны қармап қалып жатқан Пуэрто-Риколық боксшы әзірге не болып жүргенін түсіне алмай жүрген секілді. Иә, дәл осы Пуэрто-Риколық боксшыларға қарсы біз қай кездесуде де фаворит болып келдік. Дәл осы өтіп кеткен 5 маусымда да
біз Порто-Риколық командаға опай ұстатқан емеспіз. Біздің Астана арландарына қарсы бокста бұл өлдің боксшылары өздерін сенімді ұстай алмай келеді. Оны дәл қазіргі бірінші раундтағы көріністен өздеріңізде байқап отырған боларсыздар. Төреші ұруымен, соққысымен дегенмен тәртіпті бұзбаңыздарды ескертті. Әзір Берікбай өзінің кездесу алдындағы таңдаған тактикасына берік сенімді. Дәл қазір бірінші раунд біздің боксшының толықтай басымдығымен өтті. Біз төрешілердің бірінші раундта аяқталды қазір. Санаулы секундтардан соң. Төрешілердің шешім күтпей-ақ дәл осы бірінші раунд біздің боксшылардың пайдасына жазылды, яғни бүгінгі кездесудегі есеп алғашқы нәтиже тіркелді. Бұл бірінші раундтың қорытындысы бойынша біздің Мардан Берікбаев командамызға жеңісті бір табан жақындата түсті. Мен бүгінгі кездесуге 64 келі салмақта өнер көрсететін Хуан Карлос Риверанның келмегенін, келе алмағанын айтып өттім. Ал міне мен айтқан нәтижені төрешілерді нақтылап режиссерлар назарларыңызға ұсынып отыр. Олай болса жеңістен үмітті болып отырайық. Құрметті жанкер, негізгі біздің шешуші кездесу ол Өскемен қаласында өтеді. Өзбектердің жолбарыстарына қарсы 2-ші сәуір күні өтетін кездесуде біз қалайда жеңіске жетуіміз керек. Әйтпесе топтан бірінші орынмен шығу деген үміттен толықтай қоштасуға болады. Себебі өзбек жолбарыстары дәл қазір топ бастап тұр. Порто-Риколықтар өзбек жолбарыстарына екі кездесу қорытындысы бойынша 10-0 есебімен ұтылды. Біздің команда әзірге бүкіләлемдік бокс сериясы қауымдастығының тіркеп берген 5-0 көрсеткішінен бөлек бүгінгі келмей қалған боксшының арқасында Самат Башинттің ішінде жеңіс бар. Демек біз қазір 1-0 есебімен алда тұрмыз. Ал дәл қазір екінші раунд өтуде. Олай болса екінші жеңістің де тіркелетін ауылы алыс емес қой деген үміттеміз. Да, начался второй раунд первого поединка, и видно, что Мардан с первых секунд этого поединка начал прессовать своего соперника, чувствует Ортис это давление со стороны Мардана, и весьма неплохо пока проводит наш боксер этот поединок. Мардан также в прошлом году одолел другого порториканского боксера Джошуа Энтони Ортиса. Сегодня встречается Мардан с другим Ортизом. Это представитель команды Порто-Рико Джон Ортис. В целом можно сказать, что неплохо вот Ортис пошел в атаку. В целом Мардан показал безупречный рекорд. 6 побед одержал в всемирной серии бокса. Любимым боксером Мардана является известный кубинский боксер Гильермо Ригондо. Гильермо Ригондо Ортис, двукратный чемпион мира, двукратный чемпион Олимпийских игр с
схожей манере действует и предпочитает действовать и Мардан. Да, завершился второй раунд этого поединка. Давайте посмотрим лучшие моменты этого раунда. Уворачивается Мардан от ударов и наносит тоже неплохие удары. Складывается этот поединок в пользу нашего боксера. А все трое судей отдают свои симпатии в очках нашему боксеру. Мардану 25 лет. Никола Каракулов дает свое наставление перед этим раундом боксером. Левосторонний в стоке действует Мардан. Смуртиса тоже понял, что нельзя вот идти на пролом. Надо тоже действовать очень практично, наносить более такие точные удары. Ну, видно, что вот в третьем раунде Ортис стал более результативнее действовать, чем в первых. Я думаю, пока бережет Мардан, наверное, силы. Ну нет, вот Мардан здорово сейчас. Здорово действует. Очень бурно вот так вот реагирует местная публика. Да, неплохо вот сейчас Ортис уложился. Ведем мы уже со счетом 1-0 в этом поединке. Я думаю, что в психологическом плане это дает некий перевес. Уже начинается этот поединок со счетом 1-0. Я думаю, это, конечно, преимущество на стороне на стороне команды Астана Арлан. Но порториканцы не сдаются. Несмотря на проблемы внутри команды, боксеры, порториканцы не пускают рук. Ну, сегодня многие эксперты рассуждали, что наверняка сегодня Порто-Рико будет мальчиком для битья, что Астана Арланс одержит победу легкую в одну калитку. Хотелось бы сегодня видеть на самом деле хороший поединок, не просто избиение младенца, а действительно интересный поединок. Хочется, чтобы наши боксеры встретились с сопротивлением неким таким вот на ринге от порториканцев. Все-таки впереди нас ожидает очень такой тяжелый поединок в Каменногорске, где мы проведем бой с командой узбекских тигров. Имеется предупреждение у порториканского боксера. Также Берикбаев после третьего раунда продолжает уверенно лидировать в счете. Но не сдается все равно Ортис.
не избалована, конечно, публика Петропавловска зрелищными спортивными мероприятиями. Впервые всемирная серия бокса будет... Впервые всемирная серия бокса проходит в этом городе. В целом публика очень с большим интересом отнеслась к этому поединку. Сонымен дәл қазір 4-ші раунд өтуде. Әзірге кездесу басындағыдай емес. Біздің Мардан көп соққы жұмсап жатқан жоқ. Бірінші раундта қорғана жүріп соққы жұмсап, ол соққылар дөп тиіп, Порто-Риколық боксшы Джон Ортиз әбден сасқалақтаған болатын. Алайда біз қазір 3-ші раундтан бері байқап отырмыз. Ортиз дәл қазір шаршы алаңда ойқастап жүр. Соққылар дөп тиіп жатқан жоқ. Дегенмен дәл қазір құлшынысы біздің солтүстік Қазақстан облысындағы жеңіс спорт кешенінде жиналған жанкүйердің көңілінен шығып жатқан жоқ. Себебі біздің Мардан дәл қазір шаршап белсенділік танытып жүрген жоқ. Бұл енді әрине жанкүйерлерге ұнамайды. Дегенмен қалай да жеңіске жетіп осы алғашқы кездесуде ұпай еншілесек, қалған боксшыларға үлкен сабақ болады, үлгі болады. Ал енді сол үлгіні көрсететін біздің Мардан Берікбаев дәл қазір міне өкінішке орай шаршы алаңның қызыл бұрышына жиі-жиі аяқ басуға мәжбүр болып жүр. Себебі Джон Ортиз дәл қазір өз өзіне сенімді. Дәл осы раундтың қорытындысы бойынша төрешілер қандай ұпай беретінін мен білмедім, бірақ дәл қазір Берікбаев өзінің әуелгіде ұстаған ұстанымына берік бола алмай тұр. Міне, соңғы раундта қазір санаулы секундтардан соң басталады. Дәл қазір қайталау сәтінде біз байқап тұрмыз. Бұрыштан бұрышқа біздің боксшымыз қашып жүр, қуып жүрген Джон Ортиз. Алайда соққылар дөп тиіп жатқан жоқ, көбіне ауаға алып жатқан боксшы. Міне, бұл жерде бір соққы өтіп кетті. Әрине, бұны төрешілер байқап тұр. Сондықтан мен де дәл қазір осы 4-ші раундтың қорытындысы бойынша төрешілердің қандай ұпай беретініне алаңдаулы болып отырған жайым бар. Әуелгіде бұл 49 келі салмақта Жомарт Ержан шығады деп жоспарланған. Алайда Нұрлан Ағырбек бастаған бапкерлер құрамы соңғы сәтте осы Мардан Берікбаевқа тәжірибелі боксшыға сенім артуды жөн деп тапқан екен. Олай болса, бұл сенімді ақтайды ма біздің боксшымыз, оны алдағы уақыт көрсетеді. Да, уверенно побеждает Мардан своего соперника. Видим, что вот именно в заключительной части наш боксер набрал. Вот смотрите, как здорово действует Мардан, здорово поддерживает публика петропавловская. Вот издевается он уже над Джоном Ортизом. Много лишнего движения сейчас делает порториканец. Знает Ортиз, что уступает он по очкам. Тяжело на самом деле, когда вот
выходишь на ринг против такого опытного боксера и сразу вот, ну, получается как бы ураганом Берикбаев приходится по своему сопернику. Я атакую сейчас, провожу аналогию с названием команды Puerto Hurricanes. В переводе Hurricanes — ураганы Порт-Рико. Отвлекся Мардан сейчас на публику в зале. Позволяет себе подобное. Я думаю, что в первом поединке мы увидим победу. Ну вот Ортис не сдается. Вот крепкий орешек. Я уже говорил, что это на самом деле латинская школа бокса славится тем, что боксеры никогда не сдаются, пропуская тяжелейшие удары на ринге, но вот стоят до последнего, стоят на ринге, не падают. Есть уже предупреждение у Ортиза. Да, хорошо себя чувствует, уверенно чувствует Мардан. Здорово он уклоняется от ударов порториканца. Да, нельзя так действовать. Предупреждает судья. Заканчиваются последние секунды этого пятого раунда первого поединка. Сейчас мы увидим с вами лучшие моменты. Лучшие моменты этого пятого раунда. Мы видели, что на самом деле очень много ударов нанес, результативных ударов Мардан нанес по голове Джона Ортиза, не только по голове, но и по корпусу. Да, вот смотрите, как. И вот чувствует эту дистанцию Мардан. Уклоняется и наносит хорошие и точные удары. Да, славится этим 25-летний боксер. Ждем решения арбитров. Микола Каракулов подзывает боксеров. Джон Ортис не может снять свою перчатку. Да, подзывает боксеров украинские рефери. Послушаем решение арбитров. Да, одерживает победу наш боксер в этом первом поединке. Счет 2-0. Уверенная победа Мардана Берикбаева. Все трое судей единогласным решением присудили победу нашему боксеру. Поздравляем, поздравляем всех любителей бокса. Поздравляю тебя, Айбек, с этой победой. Как считаешь, заслужена была ли победа? Я был женгис бізге өте сенімді түрде келді. Өзге боксшылардан айырмашылығы Мардан Берікбаевтың қашанда қорғана жүріп соққы жұмсайды, шабуылға аса қатты ұмтылмайды. Дегенмен өзінің ұпайларын сенімді түрде еншілей. Бұл біздің қазақ бокс мектебіне тән деп сенімдірі айта алмаймыз. Себебі біздің білетініміз, қазақ мектебінің боксшылары қашанда шабуылға ұмтылады, қашанда шаршалаңдағы басымдықты өзінде ұстауға ұмтылады. Алайда бүгін біз қорғана жүріп те жеңіске жетуге болатынын толық көрдік, көзіміз жетті, көзімізді жеткізген Мардан Берікбаев. Ал
Бұдан кейін шаршаланға 26 келі салмақтағы Нұрсұлтан Қошығылық пен Эдгардар Ролон Харелла көтерілетін болады. Ал мен дәл қазір жанымызға осы солтүстік Қазақстан облысының тумасы кәсіпқой боксшы бүкіл әлемдік бокс қауымдастығының тұжырымы бойынша уақытша әлем чемпионы Жанат Жақияновтың келіп отырғанын таныстырып өтейін. Ал Жанат, өзіңді міне бүгінгі Астана арландарының алғашқы жеңісімен құттықтаймын. Және де осы солтүстік Қазақстан облысында бұған дейін бұндай халықаралық шара, халықаралық спорттық сайыстар өтпегенін кеше облыстық спорт басқармасының басшысы өзі атап өтті. Дегенмен солтүстік Қазақстан облысының әкімі Ерік Сұлтановтың қолдауымен міне осындай керемет жоба солтүстік Қазақстанға да жетті. Олай болса, өзіңді де осы бір жеңіс сәтпен, қуаныш сәтпен құттықтай отырып сөз кезегін ұсынғым келіп отыр. Міне дәл қазір Мардан Берікбаев пен Джон Ортистің боксын өз көзіңмен көрдің. Қалай жалпы біздің боксшылардың аяқ алысы? Біріншіден қуаныштың осылай біздің солтүстік Қазақстанымызда, Петропавлда осындай үлкен жарыс өтіп жатыр. Бірінші жекпе-жек біздің арланымыз, жігітіміз жақсы дистанцияда ұстап, жақсы ұтты. Келесі Жанат, енді өзіңдің де осы ең жеңіл салмақта әлем чемпионы екеніңді білеміз. Ал осы жаңағы жеңіл салмақта жалпы қорғана жүріп бокстасты біздің боксшымыз. Осы жалпы біз осы қазақ боксшыларынан қорғана жүріп ұпай жинайтын сәттерді сирек көреміз. Жалпы қандай мәнерде бокстасқан дұрыс дәл осы жеңіл салмақта? Әркім бокста өз стилі болады ғой. Қалай ойын жұбатасы олай істеуі керек. Жалпы бұл Мардан Берікбаевтың өзінің бокстасу мәнері солай ма? Әлде бүгінгі ойынға біздің бапкерлердің Нұрлан Ағырбеков мырза бастаған бапкерлер ұжымының осындай ұстанымы ма? Шын айтсам, мен бірінші рет көріп тұрмын осы біздің боксерімізді. Мардан Берікбаев. Мардан Берікбаевтың. Бұрында көрмеген. Сәл қазір міне шаршалаңда Нұрсұлтан Қосшығұлов пен Эдгардо Ролон Варелла жүр. Біздің Нұрсұлтан Қосшығұлов өзі Көкшетаудың тумасы. Жасы 25-те, бойы 1.67 сантиметр, ал оның қарсыласының жасы небәрі 19-да. Олай болса, дәл қазір жас боксшыға біздің Нұрсұлтан шаршалаңда кімнің қожайын екенін бірден байқатуға асыққандай. Бұл боксшылардың жекпе-жек енді ғана басталды. Қазір бір-біріне қарап қарастырып жүр. Жалпы Нұрсұлтан ара қашықтықты жақсы қысқартады екен. Бірден дәл қазір Эдгардо Ролон қорғана жүріп соққы жасағысы екен. Жақсы оң қолмен өтті. Әдемі соққы өтті оң қолмен. Енді қос шығылып осындай соққыларды қос-қостап жұмсаса, жасаса ол кездесуді біздің пайдамызға жазылу керек. Ал енді өзіңнің осы 2015 жылы қарашада әлем чемпионы атанғаныңды білеміз. Жалпы өзіңнің осы жоспарыңмен бөлісе отырсаң, бұл осы аралық уақытша чемпион, жалпы тұрақты түрде чемпион болу үшін қандай қарекеттер жасап жатсың? Қазір тұрақты чемпион Ұлыбританияның боксері Джеймс Макдоналдс деген. Сол енді жақында уже белгілі болады. Ол боксаса ма, менімен боксаспай ма? Менімен боксаспаса белбеуін қалдырады. Содан мен уақытшам, соған автоматически болсам. Боксасатын болса, біз сол екен маусымда боксасамыз. Жалпы сенен ұсыныс түсті бокстасу. Боксқа шақырдың ғой жағы? Шақырдық, е. Қазір сол үшін сол мәлімет бойынша
мен менеджер промоутерім жұмыс істеп отыр сол жағынан. Аха, онда өзіңіз сәттілік тілеймін жаңа. Алдағы уақытта да осы тек қана солтүстік Қазақстан емес, бүкіл қазақ боксының намысын абыроймен халықаралық ареналарда қорғай бер, бұйыртса сені тұрақты түрде осы чемпион деген атқа сай өнер көрсеткеніңнің куәсі болайық. Рахмет. Жаңа ғана өзінің бүгінгі бокс кешіндегі көзқарасын өзінің жоспарымен, ойымен бөліскен кәсіпқой боксшы, бүкіләлемдік бокс қауымдастығы бойынша ең жеңіл салмақтағы уақытша әлем чемпионы Жанат Жақиянов болатын. Ал міне біз қазір боксшылардың алғашқы раунд аяқтағанын көріп отырмыз. 56 келі салмақтағы боксшылар дәл қазір біз 2-0 есебімен алдамыз. Хуан Карлос Риверанның келмеуімен және жағы Джон Ортистің Мардан Беркбаевға жеңілгенінің есебінде біз қазір 2-0 есебімен алда тұрмыз. Ал дәл қазір енді шешуші кезең, шешуші сәт. Егер дәл осы кездесуде жеңіс тіркелетін болса, біз қалған кездесулердің қорытындысын күтпей-ақ біз жеңдік деп айта аламыз. Енді дәл осы кездесудің жеңіс спорт кешенінде өтіп жатқанын мен жоғарыда айтып өттім. Олай болса біз атымызға затымыз сай болу керек. Дегенмен біз төрешілердің дәл қазір Варелаға ұпайды көбірек бірген байқап тұрмыз. Ал енді біздің Нұрсұлтан Қосшығұловтың дәл қазір енді шабуылға көшетін реті. Бапкерлер де мұны жақсылап айтқан болу керек. Алаң шаршалаң шетіндегі Нұрлан Ағырбековті біз байқап отырмыз. Әзірге Нұрсұлтанның боксы көңілінен шықпай жатқан секілді. Дегенмен әлде де алда 4 раунд бар. Осы уақыт аралығында біздің Нұрсұлтан жеңісті тіркейді ғой деген сенімдеміз. Продолжаем следить за трансляцией домашнего поединка Астана Арлан с Пуэрто-Рико Харрикейнс. Начался второй раунд поединка в легчайшем весе до 56 килограммов. Нұрсұлтан Қосшығұлов встречается с Эдгардо Ролоном. Да, вот в очень динамичном темпе начался этот поединок. Қосшығұлов провел поединок всемирной серии бокса за Астана Арланс еще в прошлом году. Однако вступил тогда в январе, 31 января 2015 года, представителю Куфарес Магомеду Курбанову. Но можно сказать о Ролоне Эдгардо, что очень молодой боксер, 19 лет ему, 19 лет всего лишь. Но очень неплохо проводит он поединок. В целом имеется два поражения уже в всемирной серии бокса у этого боксера. Нұрсұлтан, надеемся, после прошлогоднего поражения реабилитируется перед публикой, одержит победу. Он очень близок к этому результату. Видим, как Нұрсұлтан очень неплохо, весьма активно действует. Прощупывает он левой рукой и доносит удары. Неплохо чувствует дистанцию Қосшығұлов. Уворачивается он очень умело от ударов этого молодого боксера. Да, вот левша вот Ролон. Но это не создает трудностей для нашего боксера. Да, здорово действует Нұрсұлтан. В целом, давайте понаблюдаем за лучшими моментами этого раунда.
Да, пытался здесь нанести, и тут несколько прям серия ударов прям пришлась по голове Ролона. Видно вот прям заряженность Нурсултана на этот поединок. Он так прям очень неплохо настроен. Это радует, это радует. Напомню, что мы уже ведем со счетом 2-0. Если Нурсултан одержит победу в этом поединке, то наша команда одержит досрочную победу в противостоянии с командой Пуэрто-Рико Hurricanes. Начинается третий раунд этого зрелищного поединка. Не решаются эти боксеры, но первым начал Ролон. Отвечает Шагулов. Да, вот началось уже. Самое интересное. Мне кажется, что в третьем раунде как раз таки происходит самое интересное, когда боксеры уже и прощупали друг друга, когда силы в самом разгаре. Часто мы наблюдаем, что первые раунды боксеры обычно прощупывают, очень осторожно действуют, в пятом уже и силы покидают. Вот в третьем раунде все решается здесь и сейчас. Да, пропускает вот Ролон, я думаю, это все-таки по молодости. Вот идет он на пролом и голову как-то пропускает вот эти удары. Еще, наверное, такой удар, и Ролон может быть отправлен. Ну, нокдаун, это, наверное, в самом если повезет. Да, подсказывают петропавловские болельщики, как действовать надо. Да, пропустил здесь там удар, но продолжает вот этот натиск и давление. Давление на своего соперника. Да, вот, мне кажется, мощнее, более Ролон как-то сложен. Как-то вот, как удалось, интересно, Ролону вписаться в этот вес. Такими габаритами. Ну вот, гораздо легче, что ли, Кушагулов. Более так, больше двигается Нурсултан на ринге. Ролон как-то вот просто стоит, вот пытается продавить. Завершился третий раунд этого поединка. Давайте взглянем на решение сейчас судей, кому отдают предпочтение судьи. Да, Кушагулов с минимальным отрывом лидирует. Да, Курпеков дает указание. В четвертом раунде, как действовать нашему боксеру. Я думаю, что если будет так дальше продолжать Нурсултан, то победа будет у него в кармане. Согласен, Айбек? Я мен толктай келсем, себеби дал газер
алғашқы раундтағыдай емес, кейінгі екі раундты Нұрсұлтан өзіне сенімді өткізді, бірнеше жойқын соққылар өтті. Дегенмен Ролон Варелла өте соққы қабылдауға бейін боксшы екен. Нокдаун алудан өзін сақтап жүрген секілді боксшымыз. Иә. Белгіленген 5 раундты аяққа шейін жеткізе алмау бұл кез келген боксшы үшін сын. Біз бір байқағанда Ролон Варелланың салмағы 56 келі емес, одан артықтау болып көрінеді. Біздің Нұрсұлтан Қосшығұлттан ірілеу болып көзге көрініп тұр. Дегенмен сүйегі жеңіл боксшы болу керек. Біз сүйегі ғана емес, тұзының да жеңіл екенін көріп тұрмыз әлі қазір. Себебі соққысы да жеңіл ме, әйтеуір біздің Нұрсұлтан Қосшығұлға бұл соққылар дарып жатқан жоқ. Варелланы бапкерлері дәл қазір шабуылға шық деп шақыруда. Дәл енді осы тұста Мардан Берікбаевтың мәнеріне салып Нұрсұлтанның да қорғана жүріп ұпай жинайтын сәті келді. Олай болса біз дәл қазір енді шабуыл көре қоюымыз қиын Нұрсұлтанның тарапынан. Бұл жерде қос боксшы да соққымен алмасты. Бұл жерде міне нағыз жанкүйерлердің делебесін қоздыратын бокс өтіп жатыр. Қазір алма кезек шабуылдар жалғасуда. Дәл осы 4-ші раунд барысында қос боксшы да қазір жанкүйерлердің көңілінен шығатын өнер көрсетіп жатыр деп толықтай айта аламыз. Себебі міне көріп тұрсыздар ғой, ұпай санымен жеңіліп жатқанын біледі порторикалық боксшы. Сондықтан шабуылға ұмтылуда, дәл осы сәтті пайдаланған біздің Нұрсұлтан қорғана жүріп міне әдемі шабуылдар жасады. Оның бірнешеуі дөп тиді. Міне төрешілердің тоқта деген белгісі ғана бұл жерде боксшыларды еккеет айтпегенде қызу жекпе жек жүріп жатырған болатын. Дәл қазір 5-ші раунд басталмақ. Бұл раундта толық жеңіс ұпай басымдығы біздің боксшының еншісінде қалу керек. Оны дәл қазір өздеріңіз қайталау сәтінде байқап отырсыздар. Иектің астынан оң жақтан сол жақтан алма кезек шабуылдар, соққылар жұмсалуда. Төрешілердің шешімін күтіп отырмыз. Сонымен шешуші раунд дәл осы. Дәл осы кездесуде жеңіске жету өте маңызды. Психологиялық тұрғыда да, себебі бұдан кейін шаршалымға көтерілетін Әбілхан Аманқұл мен Мұхамметжан еркінде өзіне сенімді шығу керек, жүк артпау керек иықтарына. Мұның барлығы енді Нұрсұлтанның қолында. Мен топтан бірінші орынмен шығу керек дегенді бекерден бекер айтып отырған жоқпын. Себебі біздің топтың жеңімпазы С тобында екінші орын алған командамен жартылай финалға берілетін жолдаманы сарапқа салады. Әзірге С тобында ресей бокс командасы топ бастап тұр 12 ұпаймен. Кейінгі кезекте Венесуэла Касикс командасы екінші орында 11 ұпаймен тұр. Дәл осы венесуэлалықтармен біз жолымыз түйісу үшін өз тобымызда бірінші орын алуымыз керек. Мұны кеше Серік Сәпиев
өзі де айтып өткен болатын. Біз енді бұндай Ресей командасы секілді мықты қарсыласпен ерте кездесуден қашуымыз керек, себебі жартылай финалға сенім түрде жету үшін әрине венесуэлықтарды ұту ресейліктерге қарағанда сәл жеңілдеп түсіруі мүмкін. Ал дәл қазір боксшылардың соққысы дарып жатқан жоқ, дегенмен сүреңсіз өнер көрсетіп жатыр деп екі боксшыны да айта алмаймыз. Бір минуттай ғана уақыт қалды 5-ші раундтың аяқталуына. Бүгінгі кездесуді солтүстік Қазақстан облысының әкімі Ерік Сұлтанов мырза шаршалаң шетінен тамашалап отыр. Олай болса дәл қазір Нұрсұлтан барын марын салып жеңіске жетуі қажет. Мұны өзі де жақсы түсінеді. Керемет соққы өтті бұл жерде. Жанкүйерлер қиқулап біздің боксшымызға қолдау білдіруде. Біз енді бұл жерде бір пәрменімен ұмтылған Эдгардо Ролан Вареланы байқап отырмыз. Алайда бірде бір соққысы дармады. Біздің боксшымызға соңғы раундта тек баспен емтелеп ұмтылды. Алайда қол көтеру тұрғысында кемшін түсіп жатқан сәтінің куәсі болдық. Төрешілердің шешімін күтейік, дегенмен бүгінгі кездесудегі жеңіс тіркелді ғой деп ойлаймын өзім. Төрешілер менің бұл ойыммен келсем екен, оны қазір өздеріңізде байқайтын боларсыздар. Жалпы солтүстік Қазақстан облысының спорт саласы айтылса, ең алдымен олимпиада чемпионы Александр Винокуров еске түседі. Сол секілді бүгін ғана бізге сарапшы болып кеткен кәсіпқой бокстағы бүкіл әлемдік бокс қауымдастығындағы ең жеңіл салмақта өнер көрсететін Жанат Жақиянов та осы солтүстіктің тумасы екенін айтып өттік. Кейінгі жылдары осы Винокуровтың олимпиадада жеткен толағай жеңісінен кейін солтүстік Қазақстан облысында спорт мектебін маңайлаған спортпен шұғылданатын жастар саны күрт артқан. Ал бұл дегеніңіз алдағы уақытта дәл осы өңірден біз әлем чемпиондарын, олимпиада чемпиондарын көріп қалуымыз әбден мүмкін деген сөз. Ал дәл қазір төрешілер біздің Нұрсұлтан Қосшығұловтың біздің командаға жеңіс сыйлаған айқындап берді. Олай болса құрметті көрермендер, біз де сіздерді жеңіспен, бүгінгі жеңіспен құттықтаймыз. Дегенмен бізге бұл үштен өр көрсеткіші көңілімізді толықтай көншітеді деп тағы да айта алмаймыз. Бұдан кейін шаршалаңға шығатын Әбілхан Аманқұл мен Мұхамеджан Еркіннен тек жеңіс күтеміз. Асхат, өзіңді бүгінгі кештегі жеңіспен құттықтаймын. Жалпы солтүстік Қазақстан облысындағы біздің қадамымыз Астана арландарының қадамы құтты болды деп айтуға да болады. Олай болса сөз кезегі өзіңде. Эдгардо Оскар Ролан Варела, полное имя боксера из Пуэрто-Рико, который потерпел поражение. Здорово провел он пятый раунд, но судьи зачитали победу нашему Нұрсұлтану Қосшығұлову. Сейчас ведущий вечера объявляет о том, что бой весовой категории до 4 килограммов не состоится ввиду неявки Петропавловска боксера Жан-Карлоса Ривера.
ну, не прибыл боксер из Пуэрто-Рико на этот поединок по обстоятельствам. Эти обстоятельства, как были названы на сайте Asana Arlans, финансовые проблемы. Но, тем не менее, мы видим, что не сдаются пуэрториканские боксеры. Хоть и победа уже одержана со счетом 3-0 в пользу нашей команды. Но боксеры Пуэрто-Рико дают бой нашим соперникам. Да, то, что, о чем я говорил, хотелось бы, чтобы были все поединки интересны и была в них интрига. Что ж, решили организаторы поменять очередность поединков. Мы ожидали сейчас, что по возрастающей весовой категории думали будет поединок с участием Аманкуля и Санчеса. Однако третьими по счету выходят на ринг тяжеловесы. В весе до 91 килограмма Мухамеджан Еркин сразится с Иваном Рассада. Да, Еркин молодой боксер, ему всего лишь 19 лет. Это, прошу прощения, ему 21 год. Он очень неплохо себя зарекомендовал уже в нынешнем сезоне всемирной серии бокса за команду Astana Arlans. В первом поединке в Караганде он одержал победу. В поединке против боксера команды Baku Fires. Однако в другом поединке он затем потерпел весьма спорное поражение. Я думаю, что для Мухамеджана огромная мотивация сегодня провести поединок. И о чем говорит первый раунд. Буквально уже на третьей минуте этого раунда сокрушительным ударом Мухамеджан отправил в нокдаун Ивана Рассада. Тяжело будет теперь Ивану собраться и провести остальные 4 раунда. Очень тяжело приходится Рассада, особенно именно в таком психологическом преимуществе сейчас на стороне нашего боксера. Ну а к нам присоединяется известный в недавнем прошлом казахстанский боксер, начальник команды Astana Arlans Руслан Баргибаев. Руслан, здравствуйте. Здравствуйте. Приветствую всех любителей бокса, всех болельщиков. Руслан, как считаете, в целом уже все ясно в этом поединке? Да, все ясно. Здесь Мухамеджан пробил по печени, попал, нокаут. Хотел бы донести до всех любителей бокса, что это, наверное, самый болючий такой нокаут. Если там по голове могут попасть, ты можешь где-то схватить соперника, там как бы отдышаться, я не знаю, то печень не спрячешь. Такое чувство, что у тебя оторвали кусок мяса, и поэтому... В целом, хотел бы сказать, что Мухамеджан очень молодой боксер и дебютировал только в этом году. И весьма уже неплохо себя проявляет в всемирной серии бокса. Хотелось бы узнать побольше о нем. В нынешнем сезоне он еще способен преподнести подобные сюрпризы. Наш боксер. Да. Как считаете, готов ли преподнести сюрпризы? Да, наш боксер. Я постоянно об этом говорю, что нельзя снимать со счетов наших боксеров, несмотря на то, что там третий, четвертый, пусть даже десятый номер в Казахстане, бокс у нас на первом месте, поэтому любой боксер будет драться. Я в них во всех уверен. Что касается Мухамеджана, это его третий бой. Хочу сказать, что у него сейчас рейтинг получается 3 боя, 2 победы. В Узбекистане немного не повезло. Победу у нас боксер. Очень бурно реагирует зал. Да, очень красивая победа. Зал. Поздравляем вас с победой. Хотел бы в целом спросить, как начальник команды, хотел спросить ваше мнение об организации поединка Петропавловске. Насколько представители
Северо-Кавказской области, ну, смогли организовать этот поединок на достойном уровне. Я сам впервые в Петропавловске. За время моей карьеры в боксе я как-то не повезло мне, я не боксировал здесь. Но, если честно, очень приятно удивлен. Отличный город, отличные люди. Скажу даже два раза, отличные люди, очень хорошие. Все такие, всегда готовы помочь. Очень любят бокс, очень любят спорт. Я здесь уже сходил несколько тренажерных залов, проверил. Все очень любят, все очень такие спортивные. Интересуются боксом. Интересуются, да, подходили очень. В целом хотел бы отметить, что вот Петропавловск является уже фартовым местом для команды Астана Арланс. Уже, считай, одержали длительную победу. Сейчас мы ведем со счетом 4-0. Да, 4-0. Да, сейчас, сейчас у нас на ринг выходят боксеры весовой категории до 75 килограммов. Адильхан Аманкул сразится с Раулем Санчесом. Кстати, хотелось бы узнать, а почему решили очередность поединков поменять? Ну, дело в том, что Адильхан Аманкул, представитель Джамбульской области, личный ученик нашего главного тренера Нурлана Акурбекова. И Нурлан Агаев, Нурлан Акурбеков, надо быть постоянно здесь, ну, чтобы успеть. Технического плана, да. Видите, надеемся, что да, это никак не повлияет. И в целом, да. Когда уже... мы знаем, что Аманкул это дебютант, дебютант всемирной серии бокса, и ему будет гораздо проще в психологическом плане, гораздо уже выйти на ринг и отлично дебютировать во всемирной серии бокса. Да, да, ждем сейчас. Если, если сейчас рассказать о Аманкулу Абильхане, ему 18 лет. Он мастер спорта, чемпион Азии среди молодежи. Такой подающий надежды. Молодой, перспективный боксер. Поэтому я очень рад, что он в нашей команде. Я считаю, это для него тоже опыт. После 5 раундов, мне кажется, 3 раунда боксировать все равно легче. Поэтому выиграет в этой ситуации все, как он, так и наш клуб. Да, вот мы видим сейчас, как выходит Рауль Санчес. Да. Да, вот прикрывает он свое лицо. Вот, выходит он на ринг. Я бы хотел сейчас очень много отдалиться от темы и сказать, что насчет следующего матча для любителей бокса, чтобы, ну, многие задают вопросы, просто кто-то может пропустить. Следующий матч будем проводить мы 2 апреля в городе Усть-Камен, Усть-Каменогорск. Будет проходить, я так понял, называется спорткомбик «Жек-Пи-Жек». Я думаю, усть-камонцы должны знать, усть-каменогорцы. Поэтому... Ну, всех Руслан, приглашаю, всех любителей. Кибаев приглашает всех любителей, да, бокса. Всех. Тем более, я оттуда родом, да, с восточного Гаса. Поединок команды Астана Арланс. Петропавловск – это уже портовое место для наших боксеров. Да. На наших экранах видим, как Аманкул, Абильхан Аманкул выходит на ринг. Ну и хотелось бы, чтобы Усть-Каменогорск стал таким же портовым городом для нашей команды Астана Арланс, как и Петропавловск. Да, куда и берется. Аминь. Сіздердің назарларыңызда өнер көрсеткен Мұхамеджан Еркінжа Иван Рассаро Торрес арасында кездесу Мұхамеджан Еркіннің жеңісімен аяқталды. Керемет нокауттың, нокдаунның, есеңгіреудің куәсі болдыңыздар. Және бұл біздің назарымызда болған Мұхамеджан Еркіннің алғашқы нокауты. Боксшылардың өздерінің мойындауы бойынша бүйректен соққы қалғанша нокдаун алған тиімдірек деген, дәл осы бүйректен алған соққының әсерінен біз Рассаро Торрестің тұра алмай қалғанын, кездесуді жалғастыра алмай қалғанын куәсі болдық. Ал бұндай жарқын жеңістер әрине жанкүйерлерге ұнайды. Бүгінгі жеңіс спорт кешеніне жиналған жанкүйерлер өздерінің алтын уақыттарын тиіп келгеніне ешбір өкінбейді деп сенеміз. Себебі керемет
бокс өтіп жатыр. Әрине, Астана арландары бүгін басты фаворитті айтқан болатынбыз. Мұны сөз жүзінде ғана емес, іс жүзінде дәлелдеп атқан біздің арландарға тілекші бола отырайық. Дәл қазір Әбілхан Аманқұл мен Рауль Санчес Марте бірінші кездесуді бірінші раундта бастап кетті. Әзірге алма кезек соққылармен ауысуда. Бүгінгі кездесуге порто-рикалықтардың босқа келмегенін дәлелдеу үшін дәл қазір Санчес Марте бар үшін бар білгенін ортаға салып көрмек. Алайда біздің 18 жастағы Әбілханда осал боксшы емес. Керемет жанкүйерлердің елебесін қоздыратын боксты байқап отырмыз. Жалпы 70 келі салмақта Әбілханнан бөлек Жәнібек Әлімханұлы және Мейірім Нұрсұлтанов секілді біздің арландарымыз, тарландарымыз дәл өз салмақта өнер көрсетеді. Енді өзінің ағаларынан осындай тәжірибелі боксшылардан үйренгенін, көргенін қазір ортаға Әбілхан барынша салу керек. Әзірге Әбілханға өзіне сенімділік жетіспей тұрған, алайда осы раунд соңына қарай өзіне деген сенімділікті бойына жинаған секілді Әбілхан жанкүйерлерді қолдап, қошеметтеп өз боксшысын шабуылға жетелеуде. Олай болса дәл қазір Әбілханның аянып қалатын тұсы емес. Бірінші раундтың қорытындысы бойынша біздің боксшы дәл қазір есепте алға тұру керек. Дегенмен төрешілердің шешімін күтейік. Міне, 2015 жылғы жасөспірімдер арасындағы Қазақстанның чемпионы Әбілхан содан кейін осы Астана арландар сапына қабылданған болатын. Ал енді бүгін егер жеңіске жетіп жатса, олай болса біздің боксшының адамы құтты болды, сәтті болды деп айтуға болады. Барлығы әрине Әбілханның өз қолында. Ал міне екінші раундта басталды. Қай жерде қателесет деп тұрған боксшыларды. Бұл жерде қорғаныс тұрғысында Торрес сәтті қимылдауда. Әзірге өзінің өзге әріптестері секілді шабуылға шығам деп қорғаныс ұмытып жатқан жоқ. Бір қолы соққы қабылдауға дайын тұр. Әзірге Әбілханның соққылары тарып жатыр деп айтуға келмейді. Дегенмен қалған уақыттарда біздің жас өреніміз бар өнерін ортаға салса, жеңісті жұлып алуы керек. Иә, жанкүйерлердің де күтіп отырғаны сол. Жанкүйерлер бүгінгі кештің бұлай тез аяқталғанын бір жағынан қаламайды да шығар. Біз жаңағы 91 келі салмақтағы Мұхамеджан Еркін мен Иван Рассаро Торрестің арасында кездесіп айтып отырмыз. Иә, нокаут көрген жақсы.
дегенмен сәл осындай керемет көрініс жалғаса тұрса деген ойды тілекті мен дәл қазір солтүстік Қазақстан облысында болса жеңіс спорт кешеніне жиналған жанкүйерлердің көзінен оқып тұрғандаймын. Олай болса осы қалған үш раундтан аса уақытта боксшылар керемет өткізсе міне әдемілеп соққы жасауға болатын еді осы тұста. Себебі Санчес Марте дәл қазір сасқалақтап қалды. Я қашарын, я шабуға шығарын білмей қалған. Бұл соққыда қорғаныстан қайтты. Міне әдемі оң жақтан деген соққы, бұл соққы тығырыққа тірегендей Рауль Санчес Мартені бірнеше мәрте осындай соққылар тисе порторикалық боксшының да нокдаунға түсуі әбден мүмкін. Ал қалай ойлайсың, менің ойымша бұл кездесуде толықтай біздің сенім түрде жеңісімізбен аяқталатын секілді, Асқар. Да, я тоже думаю, что наш боксер может даже и нокдауном, и техническим нокаутом одержать победу. Выглядит очень растерянно в этом поединке Рауль Санчес. Видно, что не ожидал он такого напора от дебютанта. Абельхан молодой боксер. Я уже говорил, что дебютант всемирной серии бокса. 18 лет всего лишь ему. Ну, Рауль Санчес Марта, ему 22 года. Он также, он уже проводил уже поединки всемирной серии бокса. Не совсем хорошая статистика у этого боксера. В целом бы хотелось бы сказать, что Рауль Санчес, в отличие от многих боксеров, является представителем Доминиканской Республики. Начинается третий раунд заключительного поединка сегодняшнего вечера. Хотел бы проанонсировать трансляцию на телеканале Хабар. Смотрите завтра в 23:30 трансляцию другого поединка по боксу. Наш казахстанский боксер, профессионал Бикман Сулыбаев сразится за титул чемпиона Северной Америки по версии NABA USA. Он проведет поединок с мексиканцем Молисом Дельгадильо. Смотрите завтра трансляцию на телеканале Хабар в 23:30. Ну а сегодня у нас трансляция из Петропавловска, прямой эфир. Впервые агентство Хабар организовывает прямое вещание по боксу из Петропавловска. Мы наблюдаем, как дебютант всемирной серии бокса, 18-летний Абельхан Аманку, очень уверенно разбирается со своим соперником на ринге Петропавловске. Отвечает Санчес ударами. Ну, больше они похожи как на такие холостые выстрелы от обороны. Очень уверен молодой дебютант Астана Арланс на ринге. Очень сосредоточен. Прощупывает он правой рукой. Левой, видим, так вот наносит удар прицельный. Да, Санчес прям растерян. Растерян он выглядит сегодня на ринге. Как-то он выглядит как-то немножечко ногами его, что ли, как-то неуверенно. Перебирает Санчес. Сейчас был весьма очень неплохой удар от Аманку. И проходит левые удары от Санчеса. Нужно было его сейчас Санчесу немножечко сделать передвижку. Чувствует это наш молодой боксер, что можно левой наносить. Можно вот так сокрушить. Да, вот уже закрыл правой рукой порториканец. Чтобы не проходили такие удары у нашего молодого боксера.
Также хотел бы проанонсировать трансляцию на следующей неделе. 2 апреля телеканал Хабар покажет трансляцию заключительного в группе Д домашнего поединка с командой узбекских тигров. Трансляция начнется в 17:00 времени Астаны. Обязательно не пропустите эту трансляцию. Ожидает очень интереснейший вечер. В Усть-Каменогорске, о чем говорил, анонсировал также Руслан Аргибаев. Нурлан Акурбеков пообещал взять реванш у узбекских боксеров. Мы знаем, что очень достойно узбекские боксеры дебютировали во всемирной серии бокса. Представили они очень хороших боксеров, очень хороших молодых боксеров. Ну, вот радует, что и у нас в Астана Арланс есть молодые боксеры. Я напомню, что первые номера нашей команды, команда Астана Арланс, сосредоточены на подготовке в национальной сборной Казахстана к Олимпийским играм в Рио-де-Жанейро. Шестой сезон дает возможность многим боксерам, тем, кто, может быть, не сильно о себе заявил, тем, кто вообще дебютировал в всемирной серии бокса, возможность именно проявить себя на этом уровне. Вот у Абельхана это весьма неплохо получается. Очень важно начать с победы. Я думаю, что чтобы очень потом затем здорово сложилась карьера Абельхана. Не только в всемирной серии бокса, но и на других международных турнирах. Да, вот как-то вот Санчес действует от обороны. Закрывается и затем. Затем отвечает от. Ну, не редкие. Прощение, вернее, редкие удары вот у порториканца. С доминиканским паспортом. Превосходит в росте наш боксер. Разница, наверное, составляет 5 сантиметров. Все так же левый пытается Абельхан пробить оборону Рауля Санчеса. Ну, если в первых раундах у меня было ощущение, что поединок может завершиться нокаутом, то сейчас вот у меня ощущение, что Санчес может выстоять все 5 раундов. Как считаешь, Айбек? Сомневаешься ли ты вот в том, что наш боксер одержит победу, или уверен в этом? Мен дәл қазір біздің боксшының жеңісіне ешқандай да күмәнданбаймын, себебі сенімді түрде 5 раунд, 4 раундты да Әбілхан Аманқұл өткізіп жатыр. Ендеше әліптің артын бағайық, өзіміздің боксшымызға жанкүйер болайық, жеңісіне тілекші болайық. Міне бұл жерде әлденеден сүрініп кетті ма Рауль Санчес Марте? Құлап қала сақтап аяқты әрең бар. Міне 4-ші раунд аяқталды. Әзірге Әбілхан Аманқұл өзінің жастығына қарамай, өзіне сенімді, шаршалаңда кімнің қожайын екенін ұқтырып жүр. Е, ауыр соққылар Рауль Санчес Марте қанша қорғанған менде, міне өтіп кетіп жатыр.
Бұл жерде ешқандай нокдаун болған жоқ енді. Бұл жерде сүрініп көткен боксшыны көрдік. Дегенмен шаршалаңда еденге отыру, зерлеу бұл кез келген боксшы үшін сын. 5-ші раундта, 6-ші раундта бүгінгі кездесудегі басталды. Олай болса, әзірге кімнің жеңімпаз екені белгісіз бұл кездесуде. 4-0 есебімен Астана Арландары алда тұр. Дегенмен айқын басымдықпен 5-0 есебімен жеңіске жетсек, нұр үстіне нұр болар еді. Жалпы Рауль Санчестің Пуэрто-Рикодан осы солтүстік Қазақстан өңіріне аяқ басуы да өзі қиындықпен келген. Өзге боксшылар Рауль-ден бұрын бір тәулік ерте келді солтүстік Қазақстанға, ал Санчес болса әуелі Астанаға аяқ басып, сол жақта салмақ өлшеу рәсімінен өтіп, жаттығу жасап солтүстік Қазақстанға өзге әріптестерінің бір тәулікке кеш жетті. Кеше өткен баспасөз мәслихатында Рауль Санчес Мартені біз байқамадық. Әлі де өзінің қайда келгенін біле алмай жүрген секілді. Енді Мартеге осы бір соққылардың бірнеше өтейсе, дәл қазір нокаутты да көріп қалуымыз әбден мүмкін, құрметті көрермен. Жанкүйерлер біздің Әбілхан Аманқұлды алдыға ұмтылдыруда әрбір соққысын міне үлкен пиғумен қолдау білдіріп, міне нокаут, нокаут деген жанкүйерлердің айқайында, шуында біз естіп отырмыз. Олай болса, әлі бір минуттан аса уақыт бар, бұл уақытта бәрі де болуы мүмкін. Әрине біз нокаут көргіміз келеді. Бұл бүгінгі кештің керемет нүктесін қояр ма еді? Міне Қазақстан, Қазақстан деп айқайлаған жанкүйерлер дәл қазір Әбілханға қосымша күш беріп тұрғандай. Рауль Санчесте өзіне деген сенімділікті жоғалтпағанын көрсету мақсатында қолын сермеп қояды. Дегенмен бұл соққының біреуі де біз дарып жатқан байқамадық. Міне оң қолымен соққы жасағысы келіп еді. Екі рет ұмтылғанның бірі өтейді, дегенмен есесін қайтарды бұл сәтте. Сол қолымен сылқ еткен қолғаптың шырт еткен даусын біз шаршалан шетінен естіп отырмыз. Он секундтан аса уақыт қалды. Ай, нокаутта бұл көре қоймаймыз ау. Ай, дегенмен бұл жерде арқа сүйеп қана қалған Санчестің біз әрең дегенде аяқтан тұрып қалғанын көрдік. Жанкүйерлердің қиқуы жеңіске жетуіне себепші болды. Дегенмен нокдаут бұл кездесуде біз көре алмадық. Дегенмен дәл осы бокс түріне, жалпы жекпе-жекте кездесетін барлық керемет көріністердің куәсі болдық. Нокдаунды да көрдік бүгін, нокаутты да көрдік. Шашаланға шықпай қалған боксшыны да көрдік. Пуэрто-Рикодан кешігіп жеткен Рауль Санчес Мартенің де куәсі болдық. Дегенмен бүгін біздің команданың еншісінде 5-0 есебі деген көрсеткіш тіркелуі керек. Мұны біз санаулы секундтардан соң төрешілердің шешімінен білетін боламыз. Дегенмен біз өз жігітімізге, өз арландарымызға, өз командамызға, өз чемпиондарымызға сенімдіміз. Иә, біз чемпионбыз. Бұны үлкен мақтанышпен айтуға болады. Дәл осы бүкіл әлемдік бокс сериясында Астана арландарынан асқан жетістікке жеткен команда жоқ. Екі дүркін чемпиондары дәл қазір сіздердің көз алдарыңызда өнер көрсетті. Пуэрто-Рикалық бокс
боксшы да женгістен үмітті секілді. Дегенмен біз Абылханның женгісінің куәсі болды. Олай болса, міне 18 жасар боксшының бүкіл әлемдік бокс сериясындағы алғашқы қадамы сәтті болды. Бұл женгіспен сенімді түрде айқын басымдықпен жеткен женгіспен сіздерді құттықтаймын. Міне 5-0 деген есеп керемет көрінеді көзге. Дегенмен Санчесте көңілсіз емес секілді. Алдағы уақытта болашақта да менен мықты боксшы шығады дегендей ишарат танытып жанкүйерлерге назарын салып өтіп бара жатыр. Иә, жеңілдім демейді. Дегенмен біз кімнің жеңгенін сізбен біз өз көзімізбен көрдік. Олай болса дәл қазір командалар шаршы алаңға беттеп келеді. Барлық боксшыларды біз күтеміз. Ал Асхат, өзімді де бүгінгі жеңіспен құттықтаймын. Жалпы солтүстік Қазақстан облысындағы мұндай керемет үлкен шараның өтуі жанкүйерлерге де солтүстік Қазақстан өңірінің тұрғындарына да үлкен қуаныш сыйлады. Алдағы уақытта Серік Сәпиев бастаған арландар ұжымы өзге де өңірлерде дәл осындай керемет кештерді ұйымдастыруға талаптанып жоспар қойып жүр. Сондай кездесудің бірі, егер біздің арландар топтан суырылып шығып жатса, оңтүстік Қазақстан облысында да өтеді. Ал оған дейін біз 2 сәуір күні сағат 17:00-де хабар арасынан Астана арландары мен Өзбек жолбарыстары арасындағы шешуші кездесудің куәсі бола аламыз. Ал оған дейін ертең жексенбінің кешінде 23:30-та кәсіпқой бокстан солтүстік Американың екінші жеңіл салмақ дәрежесіндегі аралық чемпиондығы үшін өтетін Бекман Сойлыбаев пен Мойзес Делгадилло арасындағы кездесудің куәсі бола аламыз. Бұл кездесуді еліміздің бастарынасынан жіберіп алмаңыздар, құрметті көрермен. Бекман Сойлыбаев бұған дейін кәсіпқой рингте 7 кездесу өткізіп, 7-уінде де жеңіске жеткен. Ал міне дәл осындай жеңісті жолдарды жалғастырып отқан Астана арландары бүгін айқын басымдықпен сенімді түрде жеңіске жетті. Осы жеңіспен бүкіл жеңіс спорт кешеніне жиналған жанкүйерлерді және Асхат, өзіңді де құттықтаймын. Ал олай болса, құрметті көрермендер, барлығыңызды бүгінгі жеңіспен құттықтаймын. Бүгінгі шығармашылық топпен таныстырып өтейін. Режиссерлар Нұрсерік Қамбар, Андрей Черныш, Александр Шершнев, дыбыс режиссері Нұрби Қожанова, комментаторлар Айбек Қабылша және Асхат Жақаев. Ардақ тағайын, тілекші дос, құрметті көрермен, қазақ спортшыларын жеңіс тұғырынан көретін күндеріңіз көп болсын. Еліміздің бастарынасынан тек жеңісті сәттердің хабаршысы болуға жазсын. Спасибо.